Етістіктің лексика-грамматикалық сипаты тақырыбы бойынша Блум таксономиясына негіздеп алған білімімізді қолданып көрейік. Бірінші, концептуалды кестелер құру үшін біз осы сұрақтардың барлығына жауап беріп көрейік. Бірінші, етістікті құрамына қарай қалай жіктейміз дегенде, құрамына қарай дара және күрделі болады. Оның әрқайсының ішінде түрлері бар. Мысалға, дара негізгі туынды болса, күрделіде етістіктер кірге бірігеді, қосарланады және тіркеседі. Тұлғасына қарай негізгі және туынды болады. Негізгі және туынды. Мағынасына қарай болымды, болымсыз, салт, сабақты деп жіктейміз. Мағынасына қарай лексикалық топтары, лексикалық тұрғыдан ғалымдардың жіктеулері әр түрлі. Мәселен, Ысқақовтың жіктеуінде мынандай топтары көрсетіледі. Амал әрекет етістіктер, қимыл қозғалыс, қалып, сапа, ойлау, сөйлеу, өсу, өну, бағыт, бағдар, көңіл-күй, бейнелеу етістіктері дейді. Етістікті сөз табы ретінде тануда қандай ұстаным негіз болады? Сөздерді таптастырудың 3 принципі бар. Семантикалық, синтаксистік және морфологиялық. Етістікте 3 принципте негіз бола алады. Енді бұлардың ішіндегі ең негізгісі қайсы дегенде, бірінші семантикалық, екінші морфологиялық, үшінші синтаксистік принцип негіз болады. Келесі, сөз тобы ретінде қай топқа жатқызамыз етістікті? Әрине, ол беретін мағынасына қарай болғандықтан лексикалық принцип негіз болады да, атауыш сөздер тобына жатқызамыз. Келесі, етістіктер қандай тәсілмен жасалады? Сөз жасаудың 3 тәсілі бар: лексика-семантикалық, синтетикалық және аналитикалық. Лексика-семантикалық. 3 тәсілде негіз бола алады деген сөз. Басқа сөз таптарынан жасалуы қалай аталады? Вербалдану деп аталады. Вербалдану. Сөйлемдегі негізгі қызметі баяндауыш болады. Одан кейін екінші қызметі пысықтауыш болады, көп кездесетін. Одан кейін бастауыш, анықтауыш, толықтауыш бола береді. Келесі, етістік түбірдің қолдану ерекшелігі неде дегенде, етістіктер түбір күйінде қолданылмайды, болмыс етістік тұлғасында қолданылмайды, етіс тұлғасында қолданылмайды дейміз. Сонда қандай тұлғада қолданылатын мысалдардан көруге болады. Одан үшін отқа түс, күймейсің дегенде, етістік түс деген бұйрық рай тұлғасында жіктеліп қолданып тұр. Күймейсің көсемше тұлғасында жіктеліп тұр. Болма дегенде бұйрық рай тұлғасында екінші жақта жіктеліп тұр. Бол дегенде бұйрық райда екінші жақта. Айтыстыр дегенде етіс тұлғасы тұр, бірақ онымен аяқталып тұрған жоқ. Бұл да бұйрық райда жіктеліп тұр деген сөз. Демек, етістіктер рай немесе шақ тұлғаларында жіктеліп қолданылады деген сөз. Қандай тұлғада жіктеліп тұрғанын анықтап, жіктеуге негіз болатын тұлғаларды көрсетейік. Бірінші сөйлемде бітер дегенде есімше тұлғасында жіктеліп, үшінші жақта тұр. Бітпес, болмсыз етістік, одан кейін есімше тұлғасында тұрып барып жіктеліп тұр. Сүріндірсең, шартты рай тұлғасында жіктеліп тұр. Сүріндір, бұйрық рай тұлғасында. Тілімнен сүріндірме дегенде, бұл да бұйрық рай тұлғасында жіктеліп тұр. Жастық мен шыңдады дегенде, д деген жедел өткен шақ жұрнақ, одан кейін нөлдік тұлға тұр деген сөз. Шынықтырды дегенде де тура сондай жедел өткен шақта жіктеліп қолданылып, нөлдік тұлғадан қолданылып тұр. Жастық шіркін шын өмірді шын ұқтырды дегенде, бұнда да нөлдік тұлға жедел өткен шақта жіктеліп тұр. Бурабайға жер жетпейді, и деген көсемше тұлғасында жіктеліп тұр.
тербетпейді, көсемше тұлғасында жіктеліп тұр, бірте-бірте қалып жатыр дегенде мында қалып етістік тұлғасында жіктеліп, мына осы шақты беріп тұр. Сөйлемдерден негізгі көмекші етістіктерін ажыратып, семантикасын көрсетейік. Бүкшеп қана отырды дегенде негізгі етістік, сөне бастаған, сөну негізгі, бастаған көмекші етістік. Кішірейіп деген таза негізгі етістік. Өңсіздене бастады дегенде, өңсіздену негізгі қимылды білдіріп тұрса, бастады деген, соған модальділік мағына қосып тұрған көмекші етістіктер. Яғни негізгі көмекші етістік болу үшін екі етістік қатар келу керек деген сөз. Көсемшенің тырнақтары арқылы жасалған аналитикалық етістіктердің семантикасын көрсету керек. Бірінші, көріп ал, сыпырып ал, жұлып ал дегенде адамның өзі үшін өзі істейтін әрекеті десек болады. Ала бар, сұрай бар, қарай бар дегенде жол жөнекей істелетін әрекет. Кетіп барады, тасып барады, бұл тоқтаусыз жүзеге асуды білдіреді. Шыға алмадым, мүмкіндікті білдіреді. Айтып бер, жазып бер, алып бер, біреу үшін істейтін әрекет болса, айта бер, жаза бер, амалдың бірте-бірте үдеуін білдіреді. Келесі, талдау деңгейіндегі тапсырмалар. Бірінші, етістіктің түбір тұлғасы мен бұйрық рай тұлғасын ажыратып көрсетейік. Мына кестеге қарап ажыратуға болады. Мысалға, кел деген түбір етістікпенен сен кел деген сөйлемді алатын болсақ, кел дегенде мағынасына қарай жалпы грамматикалық мағына бар, яғни түбірге тән қимыл мәні, болымды болымсыз, болымдылық мән, салт мәні бар. Ал категориялық грамматикалық мағына, қатыстық мағына жоқ. Ал сен кел дегендегі етістігіміз бұл жіктеліп тұрғандықтан, бұйрық райдан нөлдік тұлғада тұр. Жалпы грамматикалық мағына алдыңғы секілді сақталады. Сонымен қатар қатыстық категориялық грамматикалық мағына, яғни нөлдік тұлғаға тән бұйрықтық, екінші жақтық, жекешелік, анайылық мағыналардың барлығы сақталады деген сөз. Күрделі етістік пен аналитикалық етістіктің ұқсастығы мен айырмашылығы. Күрделі етістік екі сөзден құралып, күрделі ұғымды, бір ұғымды беретін болса, аналитикалық етістік негізгі мен көмекші етістіктен құралады. Сол жағынан ерекшеленеді. Күрделі етістікті біз түбір бөлшек деп ажыратпаймыз, ал аналитикалық етістікті негізгі етістік пен көмекші етістікке ажыратамыз. Күрделі етістік бір ғана ойды білдіретін болса, аналитикалық етістік грамматикалық мағынаны береді. Күрделі етістік лексикалық мағына береді, аналитикалық етістік грамматикалық мағына береді. Бұлардың басты ұқсастығы екеуі де кемінде екі тұлғадан тұру керек деген сөз. Келесі, жинақтау деңгейіндегі сұрақтарға жауап беріп көрейік. Етістік қимылның атын білдіре ме? Жоқ, ол қимылдың өзін білдіреді. Етістіктің түбірі мен бұйрық рай тұлғасы бір ме? Жоқ, бір емес. Күрделі сөз, күрделі етістік ұғымы сай келе ме? Енді сырт тұлғасы жағынан сай келгенменен негізі екеуі екі бөлек нәрсе. Мысалы, күрделі етістік дегенде аналитикалық етістіктерді де ала беруге болады. Аналитик форматтар күрделі етістік жасамайды. Көмекші етістіктер сөз тудырады. Кейбір жағдайда сөз тудыратын мысалдарды кездестіруге болады. Мысалы, баян ет, әңгіме қыл дегенде есім сөзге тіркесіп, жаңа етістік жасайды. Етістіктердің негізгі көмекші етістік жүктелуі синтаксис қызметіне байланысты жоқ, ол қызметіне байланысты. Мәнсіз, толымсыз көмекші етістіктер бір. Оларды бөлуде аздап айырмашылықтар бар. Қалып етістіктері тікелей жүктеледі. Қалып етістіктері тікелей жүктеле алады. Тілімізде кірге біріккен етістіктер бар. Бүгі,
етістіктер әкел, апар, өйт, сөйт дегендер кірге біріккен.